Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағандар арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Бүгін индустрияландыру күніне байланысты облысымызда қос бірдей өндіріс іске қосылды. Президент Нұрсұлтан Назарбаевтың өзі телекөпір арқылы аталмыш өндірістерді қосуға бастама берді. Қарағанды облысында жүк пойызының 18 вагоны рельстен шығып кеткен. Мәселенің мән-жайы бүгінгі топтамамызда. Қарағандының сән құмар сұлулары үшін Fashion Day Қарағанда көрсетілімі өтті. Өңірдегі өзекті жаңалықтардан бастайық. Индустрияландыру күніне орай бүгін Қарағанды облысының әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков елбасының кезекті есепті кездесуіне қатысты. Алқалы жиында президент Нұрсұлтан Назарбаев телекөпір арқылы индустрияландыру бағдарламасы аясында жобалар құрылысын бастауға және нысандардағы өндірістерді іске қосуға бастама берді. Бұл күні аймақта екі бірдей өндіріс іске қосылып, тамырына қан жүгірді. ArcelorMittal Теміртау металлургиялық комбинатындағы нөмірі 4-ші домна пеші күрделі жөндеу жұмыстарынан кейін қайта іске қосылды. Кәсіпорын жетекшілерінің айтуларынша, бұл домна пеші енді жылына 2 миллион тоннаға жуық шойын өндіретін болады. Жаңадан орнатылған құрылғы пештің жұмысының тиімділігін арттырып, беріктігін қамтамасыз ететін болады. Оған қоса еңбек жағдайын жақсартып, экологиялық қауіпсіздікті де сақтамақ. Сонымен қатар бұл күні Қарқаралы ауданына қарасты Теректі елді мекеніндегі Алтай Полиметал компаниясының Көкташшал кен орнындағы кен байыту кешені құрылысы аяқталды. Бүгін Елордадағы Тәуелсіздік сарайында 11 жыл бұрын елбасының бастамасымен дәстүрге енген алтын сапа сыйлығы табысталды. Қазақстанның кәсіпорындары мен тауар өндірушілерінің жұмысын бағалайтын алтын сапа жүлдесінің беріле бастағанына 10 жылдан астам уақыт болды. Оған қоса Қазақстанның үздік тауары республикалық көрме байқауы мен бизнестің әлеуметтік жауапкершілігін арттыруға бағытталған Парыс 2016 сыйлығының егерлері марапаттау рәсімі де осынау үлкен шараға орайластырылып, бірге өткізілді. Қарағанды облысында жүк тиелген 18 вагон темір жолдан шығып кеткен. Алдын ала болжам бойынша оқыс оқиға рельстің сынуынан орын алған. Қазір болған жайттың анық-қанығын арнайы құрылған комиссия анықтап жатыр. Апат кеше сағат түнгі 3-тің кезінде Қарағанды бөлімшесінің Қызылжар жаңарқа темір жол бөлігінде орын алған. Нөмірі 16-07 пойызының вагондары рельстің сынуынан жолдан шығып кеткен. Пойыз қозғалысы 17 сағаттан кейін қалпына келтірілді. Абырой болғанда зардап шеккендер жоқ. Оқиғаның себеп салдарын анықтау мақсатында компания жанынан арнайы комиссия құрылды. Қарағанды облыстық сотының қызметкерлерін пышақтаған 32 жастағы қала тұрғыны енді өз өмірінің 17 жылын темір торда өткізетін болады. Мамандандырылған ауданаралық сотының судьясы оны қылмыстық кодекстің екі бабы бойынша айыпты деп тапты. Естеріңізге сала кетейік, оқыс оқиға ағымдағы жылдың 29 шілдесінде орын алған болатын. Сотталушы бір зардап шегушінің бұрынғы күйеуі, жәбір көруші екі адам облыстық соттың кеңсе қызметінде жұмыс істейді. 29 шілде күні Қаскүнем бұрынғы әйелінің пәтеріне келіп шу шығарған. Ерлі зайыптылардың жанжалының соңы ерінің әйеліне пышақ жұмсаумен аяқталған. Сондай ақ ол пәтерде болған ұрысқа араша түскен әйелінің інісін де жарақаттаған. Зардап шегушінің екеуі де облыстық соттың қызметкерлері. Сот төрағасы айыпталушыны 17 жылға бас бостандығынан айыру туралы шешім шығарды. Оның 5 жылын сотталушы қатаң тәртіптегі түрмеде өткізеді. Мерзімінің қалған уақытын түзету колониясында өтейтін болады. Өзге де жаңалықтар жөнінде Бұқарекең жырлайды атты дәстүрлі облыстық ақын жыршылар сайысы биыл 8-ші рет байрағын көтерді. Жыл сайын қатысушылар саны артып келе жатқан шара облыстық деңгейге дейін көтерілген. 100-ден астам үміткер қатысқан өнер додасында олардың таланттары мен танымдары таразы басына түсті. Ұйымдастырушылар бұл шараны алдағы жылы республикалық деңгейге дейін көтереміз деп отыр. Жаһандастыру дәуірі жаңалқымнан алып тұрған уақытта жыршы жыраулық дәстүрді жаңғыртып насихаттау, ұрпақты ұлттық ата дәстүр рухында тәрбиелеу, халықтың рухани мәдени мұраларын келешек ұрпаққа жеткізу және оны елдің санасына сіңіру өзекті мәселе дейді ұйымдастырушылар. Айтуларынша жыл сайын сайысқа қатысушылардың саны да артып келе жатыр. Жылдан жылға бұл жыршы ақындар сайысы халықтық сипат алып барады.
алғашқы кездерде 40-50 адам қатысатын болса, былтыр 88 адам өтініш білдірсе, биыл 110 адам өтініш білдіріп тұр. Және де оның сыртында белгілі бір себептермен қағаздары өтініштері түспей, қосымша келіп тіркеліп жатқан адамдар қаншама. 18-ші жылы Бұқар жыраудың Алла қаласа 350 жылдығы болайын деп отыр. Сол Алла қаласа республикалық халықаралық деңгейде өтуге осы істер соның алғашқы бастап екі қадамы деп айтамыз. Кіл жүйріктер топталған бұл сайысқа халықаралық алаш сыйлығының лауреаты Абзал Бөкен бастаған қазылар алқасы төрелік етті. Сайыпқыран сайыскерлерге қойылған талаптар да қатаң. Оның сөзін тыңдасаң, баяғы айтқан жаласы өтірікті шын қылған. Ол Алланың қызыл көздің пәлесі. Сайыстың бірінші бөлімінде қатысушылар Бұқар жыраудың толғауларын лирика поэзия жанрында емес, толғау түрінде жатқайтса, сайыстың екінші бөлімі жыраулық үлгідегі поэзия түріне арналды. Ал үшінші бөлімде қатысушылар Қорқыт пен Жанақтан қалған қобызбен күй шертіп, күмбірлеген домбырада жыраудың толғауларынан үзінділері орындайды. Бұлдан біз көретініміз, бұл Бұқар екеңнің, Бұқар бабамыздың толғауларының өз мәнісін жоймағанының және де халықтың жүрегінде, елдің көкейінде әлі де күмбірлеп сайрап тұрғанын көреміз. Негізгі мақсат бабаларымыздың мұрасын, дәстүрін, ұлттық мұрамызды қайтадан насихаттап, өзіміздің өнерімізді ұрпақтың жанында жаңғырту. Сайыстың үш кезеңінде 100-ден астам үміткерлердің таланты мен танымы таразы басына түспек. Олардың арасында Аяжан Ералы қызы да бар. Бойжеткен бұл сайысқа ерекше үлкен ықласпен дайындалған. Өз туындысын жыраулар поэзиясы үлгісінде жазған сайыскер қарсыластарымда осал емес дейді. Өз шығармашылығымды алып келіп отырмын бүгінгі күні. Ана Қадыры деген толғау жазған. Көреміз енді әділ қазылар қалай бағалайтынын. Әрине жеңіске үміттіміз. Бірақ бастысы жеңісіміз әрине қатысу. Алталаштың Ақтангер жырауы көмекей әулей атанған Бұқар жырау Қалқаманұлының жалында жырларын асыл мұрасын дәріптеу жарасы биыл ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен Алаш Орда көсемі Әлихан Бөкейханның 150 жылдығына арналған. Үш номинация бойынша жеңімпаз атанғандарға ақшалай сыйлықтар табыс етіледі. Меруерт Балкеева, Жақсылық Нұртай, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. 500-ден астам жас өнерпаз фестивальде өнер көрсетті. Шараға қаламыздағы 13 колледждің студенттері қатысты. Фестивальді ұйымдастыруға медицина колледжі мен Шарапат қоғамдық бірлестігі атсалысқан. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Тәуелсіздіктің 25 жылдық мерейтойына орай шаһарымызда колледждер арасында фестиваль өткізілді. Онда әр колледж өзінің жетістіктерін бейнероликпен көрсетеді. Содан кейін әр білім ордасы өз өнерлерін ортаға салмақ. Шара аясында білім ошақтары өздерінің қандай жұмыстар атқарып жатқанын көпшілікке таныстырмақ. Біздің Қарағандыда көптеген оқу орны бар. Колледждер бастары әрқашанда қосыла бермейді. Сондықтан бүгін жастар өздері ойларын ортаға салсын деп, бір-бірімен пікірлессін деп, бір-бірімен сөйлессін деп, міне әдейі шақырып осы шараны өткізіп отырмыз. Қарағандыда қандай оқу орындары бар, олар қандай жұмыс атқарып жатыр, көп қой жақсы. Сонда мына көресіздер, үлкен нәрселер атқарып жатыр. Қарағанды медицина колледжінің студенттері оқу жылы басталғаннан бері мәдени шараларға белсене қатысуда. Бұл фестивальге де аталмыш оқу орнының 50-ге жуық студенті атсалысты. Өнерлі білімгерлер ән айтып би билеп көпшілікті өнерлерімен тәнті қылды. Біздің медициналық колледжде оқу жылы басталмай жатып, студенттеріміз көптеген жаңағындай жарыстарға, мәдени іс-шараларға қатысып белсенді түрде жүлделі орындар алып жатыр. Бұл жерде біздің Қарағанды медициналық колледжінен би, ән, оркестр Тәттімбет колледжі мен медициналық колледждің достығының ретінде ұйымдастырылып отыр. Фестивальді ұйымдастыруға Жігер жастар коллегиялық кеңесі, жастар және білім басқармалары қолдау білдірген. Осындай мәдени шаралар оқу орындары арасында үнемі өткізіліп тұрады дейді ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарыф, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы нөмірі 2-ші өнер мектебінің оқушылары мен ұстаздары қарағандылықтарды ел тәуелсіздігінің 25 жылдығымен құттықтады. Салтанатты шара аясында туған еліме арнаймын атты мерекелік концерт ұйымдастырылды. Шығармашылық кешке келгендер оқытушы қауымының өнерлеріне тәнті болды.
қаламыздағы нөмірі 2-ші балалар мектебінің концерт залында бос орын жоқ. Мектеп оқытушылары өздерінің тәрбиеленушілеріне шығармашылық кештерін тарту етті. Музыка мектебінің мұғалімдері отан туралы ән шырқап, түрлі аспаптарда өнер көрсетті. Мұндай салтанатты шара ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында оқушыларға әдемі тарту болды. Бұл дегеніміз аға буын өкілдерінің бойындағы отаншылдық, елге деген құрметін көрсетеді, музыкаға, мәдениетке деген ықыласын танытады. Мен елімде бейбітшілік болғанын қалаймын. Соғыс өрті ешқашан тұтанбасын. Концерт ұйымдастырушыларының айтуынша, отаншылдық сезімін балаға үйретуден бұрын ұстаздар қауымы өздерінен бастау қажет. Балалар қазақ елінің дамуын теледидар экрандар арқылы тамашалап қана қоймай, олар мәдени бұқаралық іс-шараларға да атсалысу керек. Жалпы осы тәуелсіздігімізді алып, егемендігіміздің тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына орай концерт беріп атқан жайымыз бар. Күміс тойымыз дейміз. Күміс тойымыз құтты болсын, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көгімізде көк туымыз желбіреп, кең даламызда әнұранымыз айтылып, ел таңбамыз ілініп атса, одан асқан қандай бақыт керек? Бақыттымыз. Қаламыздағы нөмірі 2-ші өнер мектебі өткен жылы өзінің 30 жылдығын атап өткен болатын. Мектеп оқушылары еліміз бен шетелдердегі байқауларда талай жүлделі орындарға қол жеткізіп жүр. Оқу орнының ұжымы қарағандылықтарда өздерінің шығармашылықтарымен әлі де талай қуантатындарын айтады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Арман Мартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Кәсіптік жәрменке студенттердің жұмысқа тұрып және кәсіпорындардың лайықты маман табу үшін де ең тиімді шара. Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінде түлек 2017 жәрменкесі болып өтті. Оған 500-ден астам студент пен 100-ден астам кәсіпорын қатысты. Қарағанды техникалық университетінің білімгерлері еліміздің және шетелдік компаниялардың да қызығушылығын тудыруда. Бүгінде аталмыш білім ордасының 3 студенті Қазақстанда жұмыс атқарып жатқан Флуор Қазақстан Америкалық құрылыс компаниясының грантын ұтып алды. Айсұлу Балтинова сәулет және құрылыс кафедрасының 4-ші курс білімгері. Айсұлу да Америкалық компанияның 200 мың теңгелік грантын иеленді. 3-ші курстың аяғында бізге өзіміздің бүкіл құрылыс факультетінен біз өзіміздің анкеталарымызды беріп, олар біздің ішімізден үш адамды таңдап және собеседование өттік. Біз бар еңбегімізбен беске оқып, GPA және осы университетте орындаған әрбір іс шараға қатысқанымыз үшін берілген. Биылғы жылы техникалық университетте 38 мамандық бойынша 1433 түлек оқу бітірмек. Былтыр 250-дей мекеме жәрменкеге қатысыпты. Оқу жылының соңына дейін компаниялар мен студенттерді жұмысқа тұрғызуға тиісті шаралар атқарылады. Жалпы 90%-ға жуық оқуын бітірген жас еңбек жәрменкесі бойынша жұмысқа тұрады екен. Бүгін 152 компания келді. Олар қазір собеседование өткізеді. Онлайн режим бойынша 72 компания уже алды, 742 мамандық бойынша біздің балаларды алды. Абай Төлеу жол көлік кафедрасының 4-ші курс студенті, көлік техникасы және технологиясы мамандығында білім алады. Абай Қарағанды жолдар компаниясына түйіндемесін тапсырып қойған. Онда жол құрылыс транспорттары мамандығы бойынша еңбек етуді жоспарлауда. Болашақ маман еліміздің жол құрылыс саласын дамытуды армандайды. Енді қазір көбінесе тәжірибені сұрайды. Енді бізде 4-ші курсты енді бітіріп жатқаннан кейін тәжірибеміз ешқандай жоқ. Сондықтан осы жерден егер алатын болса, сондай бір үмітпен келдік, алатын деген. Қазір мысалға Қарағанды жолға өзіміздің резюмемізді бердік. Қазақстанда осы жол құрылыс саласы бойынша дамытып, әрі қарай өз үлесімді қосуға атсалысамын. Техникалық университет еліміздегі түрлі кәсіпорындармен тығыз байланыс орнатқан. Студенттер жоғары курстарда осынау компанияларда іс тәжірибеден өтеді. Білімгерлер оқуын аяқтаған соң сол компаниялармен жұмысын жалғастырып жатады. Сонымен қатар университет кәсіпорындармен ғылыми зерттеу жұмыстарында бірлесіп атқарады. Жаңабек Наров, Исламбек Оспан, Арман Артаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында қаламызда Fashion Day Қарағанды сән көрсетілімі өтті. Кеншілер шаһарының сән құмар бикештерінің назарына Аида Кауменова сән үйінің жаңа жылдық топтамасы ұсынылды. Бұдан бөлек жабық түрде өткен кешке шақырту алған барлық қонаққа танымал тележүргізуші Динара Сатчан әлеуметтік желілерде танымалдылыққа ие болудың әдіс тәсілін түсіндіріп тренинг өткізді.
Танымал дизайнерлер қымбат кешкі көйлек киген нәзік жандылар мен тынымсыз фотоаппарат жарқылы. Бұның бәрі қаламызда екінші мәрте ұйымдастырылған Fashion Day Караганда сән көрсетіліміне көрік беріп тұрғандай. Кеншілер астанасы еліміздің индустриалды жүрегі болғанымен арқа жерінде де үлкен сән кештеріне сұранысы өте жоғары. Ұйымдастырушылар өткен жылы бастау алған шараны тамашалауға тілек білдіргендердің саны көп болғандығын айтады. Биыл жабық кешке шақырту тек 200 адамға ғана бұйырыпты. Это мероприятие мы делаем. Бұл шараны біз екінші жыл қатарынан ұйымдастырып отырмыз. Өткен жылы да, биыл да қарағандылықтардың сұранысы өте жоғары. Сол себепті де біз аталмыш жобаны дәстүрлі басқосуға айналдыруды жоспарлап отырмыз. Жанды дауыстағы әуенін сүйемелдеуімен сахна төрінде сызыла басқан сәнбикештер қарағандылықтардың назарына Аида Кауменова сән үйі мен Наиль Байкучуковтың жаңа жылдық топтамаларын көрсетті. Сән көрсетілімінің басты артықшылығы қонақтар көңіл ауған көйлегін қолымен ұстап, өлшеп көріп, қалтасы көтерсе осы жерден ақ сатып ала алады. Салтанат Рауанова Аида Кауменованың шәкірті. Екі жылдай танымал дизайнермен жұмыс жасап жүрген жас шебер бүгінгі көрсетілімде өз жұмыстарын ұсынды. Дизайнер жаңа топтаманы дайындау барысында фарфор қуыршақтар шабыт бергендігін айтады. Специально подготовили. Бұл топтаманы біз қарағандылықтарға арнайы дайындап әкелдік. Бұл жұмыстарды қазақ нақыштағы европалық фарфор қуыршақтары деп атаса да болады. Әр көйлектің өзіндік қайталанбас ерекшелігі мен нақышы бар. Көрермендер сән кешінің жоғары деңгейде ұйымдастырылғандығын атап өтті. Көрсетілімді тамашалауға тілек білдірушілердің көп болуы аталмыш бастаманың үлкен сұранысқа ие екендігінің белгісі дейді қонақтар. До этого организаторы говорили, что вот келушілердің саны өте көп, қуанарлық жағдай. Fashion Day Караганда сән көрсетілімі өтіп жатқан жылдың ең жарқын жобасы десем артық болмас. Қарағандыда сән кешін өткізуді қолға алушылардың қатары кәсіпкерлер әйелдер қауымдастығы болғандықтан, бұл жиында да табысты еселеу тәсілдері қозғалды. Ұйымдастырушылардың шақыртуымен қаламызға арнайы ат басын бұрған Айгүл Сатжан туризм бизнесін жүргізудегі жаңашылдықтарды таныстырса, танымал тележүргізуші Динара Сатжан әлеуметтік желілерде танымалдылыққа қол жеткізудің барлық сыры мен құпияларын түсіндіру үшін тренинг өткізді. Бұл кештегі тосын сыйлар бұнымен аяқталған жоқ. Қонақтар арасында Fashion Day Караганда сән көрсетілімі әріптестері ұсынған бағалы сыйлықтардың ұтыс ойыны өтті. Аталмыш жобаға ақпаратты қолда көрсеткен бірінші Қарағанды телеарнасы екендігінде айта кеткен жөн. Алмас Мұсабеков, Жаслан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.